Ал келер жылдан бастап ұлттық компаниялар отандық тауарларға тапсырыс беруге міндеттеледі. Соның ішінде текстиль өнімдеріне. Үкімет пен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бірлесіп, жеңіл өнеркәсіпті арттырудың осындай жол картасын құрып жатыр. Бүгін осы мақсатта текстильшілердің тұңғыш съезі өтті. Онда премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр қарапайым экономиканы қолдауға бюджеттен 600 миллиард теңге жұмсалатын, әрі индустриализация бағдарламасы тағы 5 жылға ұзартылатынын мәлімдеді. Ал ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметовтың айтуынша, бір Қазақстан темір жолы компаниясының жолаушылар тасымалы жылына 3 миллиард теңгеге төсек жабдықтарына алады екен. Егер осы тапсырыс орындай толықтай отандық кәсіпкерлердің қолына өтуі тиіс. Жаңа мен айттым, жол картасы бар. Жол картасында отандық кәсіпорындардан мемлекеттік сатып алу, ұлттық компания сатып алуындағы үлесін өсіру қойылған. Соқта ол мәселе қатал қолға алдық. Биыл мынау Қазақстан темір жолындағы жол тасымалдау, яғни негізгі төсекті солар заказ береді. Жылына менің қателеспесе 3 миллиардқа дейін жуық заказ алынады. Биыл осыны қолға алып, азала, ютариялар 1 миллиард заказын біздің отандық кәсіпорындар алды.